Assalamu alaikum. Елімізден бастарнасында қорытынды жаңалықтар. Студияда Талғат Алман. Бүгін Ақордада мемлекет басшысы парламент мәжілісінің халықаралық істер, қорғаныс және қауіпсіздік комитетінің мүшесі Қуаныш Сұлтановты қабылдады. Кездесуде депутат мемлекет басшысына төменгі палатаның заң шығару жұмысының бірқатар бағыттары және негізгі заң жобаларының қаралу барысы, сондай-ақ алдағы кезеңге арналған жоспарлар туралы баяндады. Нұрсұлтан Назарбаев Қуаныш Сұлтановты 70 жылдық мерейтойымен құттықтап, бұдан арғы жұмысына табыс тіледі. Қазақстан президент лауазымына қайта сайлануына байланысты Нұрсұлтан Назарбаевқа Монако князі екінші Альберт құттықтау жеделхатын жолдады. Хаттың мәтінінде елдеріміздің арасындағы тығыз ынтымақтастықты нығайту үшін менің қандай күш-жігер жұмсап отырғаным сізге мәлім. Биік миссияңызды атқару барысында сіздің барынша табысты болуыңызға деген шынайы тілектестігімді білдіруге рұқсат етіңіз делінген. Бұдан бөлек елбасының атына халықаралық ұйымдардың басшыларынан біздің еліміз бен шетел мемлекеттерінің дипломатиялық іскерлік топтары мен білім саласы өкілдерінен сондай-ақ Қазақстанның түрлі өңірлеріндегі тұрғындардан әлі де құттықтаулар келіп түсуде. Президент баспасөз қызметінің хабарлауынша хат иелерінің арасында халықаралық әлеуметтік қамтамасыз ету қауымдастығының бас хатшысы Ханс Хорст Канкалевский, халықаралық түркі мәдениеті ұйымының бас хатшысы Дюсен Қасейінов және Франция сенатының бұрынғы төрағасы Кристиан Панселе де бар. Тәуелсіз Қазақстанның қалыптасу кезеңі мен тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың орасан еңбек жайында жаңа кітап жарық көрді. Елбасы және Қазақ мемлекеттік атты еңбектің авторы мәжіліс депутаты, саясаттану ғылымдарының докторы профессор Қуаныш Сұлтанов. Мәжіліс қабырғасында өткен кітаптың тұсаукесеріне парламент депутаттары, мемлекеттік хатшы Гүлшара Әбдіхалықова, сондай-ақ саясат және қоғам қайраткерлері мен тарихшылар қатысты. Саяси сараптамалық еңбекпен танысқандар салтанатты рәсімде сөз алып, бұл кітап мемлекет үшін маңызды мәселелерді қамтығанын айтып өтті. Мәселен, еңбекте қабырғасы енді ғана қалана бастаған тәуелсіз елдің алғашқы қадамдары, сындарлы кезеңдердегі елбасының көреген кемел саясаты кең көлемде баяндалады. Бұдан бөлек тұңғыш президенттің ерен еңбегінің арқасында әлемдік аренада асқақтаған Қазақстанның абыройы туралы да жазылған. Қуаныш Сұлтанов өзі бұл құбылыстардың тікелей куәгері, мемлекеттік мүддесі хақында аянбай еңбек етіп келе жатқан қайраткерлердің бірі. Халқын мәңгілік елге нұрлы жолмен жетелеген ұлы адамның тарихи шешімдері мен істері туралы баяндайтын жаңа туындық бүгін Қуаныш Сұлтанов әріптесіміздің алдарыңызда ұсынып отыр. Халыққа қызмет ету ұлы мәртебе деген елбасымыз бүкіл ғұмырын күш жүгерін тәуелсіз Қазақстанымыздың игілігіне арнап келеді. Отандық өнімді сатып ал шарасы жалғасуда. Солтүстік Қазақстан облысына қарасты Бескөл ауылындағы Мол сервис серіктестігінің зауыты былтыр 5000 тоннадан астам сүт өңдеп оны 800 миллион теңгеге саудалаған. Биылғы жоспар оны екі еселеу. 24 жылдық тарихы бар кәсіпорынның бүгіні жайында аймақтағы тілшіміз Самат Қайырденұлы әңгімелейді. Зауыттағы жұмыс мына зертханадан басталады. Бұл жерде мамандар кәсіпорынға жеткізілген шикізатты бірнеше тексерістен өткізіп сұрыптайды. Осылайша сүттің майлылығының талапқа сай келетіндігі анықталады. Кейін тағамдардың құрамы денсаулыққа пайдалы йод, лактулоза сынды арнайы қоспалармен байытылады. Мы производим стерилизованное молоко. Біз шикізатты 136-138 градуста қайнатып бақылаймыз. Оның құрамы нашар болатын болса, күйіп кетеді. Қазір қабылдап жатқан сүттің барлығы бірінші сұрыпты. Зауытымызға шикізаттарын жеткізіп отыратын шаруа қожалықтармен тығыз қарым-қатынастамыз. Егер де шикізаттың сапасына қатысты қандай да бір мәселе туындайтын болса, біздің мамандар сол елді мекенге арнайы шығып, тексеріс жұмыстарын жүргізіп отырады. Ал мынау кәсіпорынның негізгі күре тамыры. Шағын ғана цехта бүгінгі күні айран, қатық, қаймақ сынды сүт өнімдерінің 20-ға тарта түрі дайындалады. Басшылық өндіріс ошағын жаңғыртуға ерекше көңіл бөледі. Серіктестікте тек соңғы 5 жылда 200 миллион теңгенің қондырғылары жаңасын алмастырылыпты. Қазіргі таңда әрине шикізатты көршілес Ресейден арзан бағаға сатып алуға болар еді. Бірақ меніңше бұл дұрыс емес. Отандық тауар өндірушілерді қолдауымыз керек. Жылдан жылға зауыт өнімдеріне деген сұраныс артып келеді. Қондырғыларымыз жаңа, қызметкерлеріміз де өз ісінің шебері. Биыл зауыттың өндіріс көлемі 13.2%-ға артқан. Дайын өнім еліміздің 4 облысына жеткізіледі. Мол сервис серіктестігінде дайындалатын Бескөл сүтіне бүгінгі күні сұраныс жоғары. Себебі бұл экологиялық таза әрі сапалы өнім. Сақтау мерзіміне 10 күн. Бүгінгі күні өңір тұрғындары бұны Солтүстік Қазақстан облысының бренді деп атайды.
Самат Қайырденұлы, Төлеген Иманов, Дмитрий Ура және Руслан Алиев, Солтүстік Қазақстан. Қол жетімді автокредит 4%-дық жеңілдетілген несие беру бағдарламасы аясында үкімет екінші деңгейлі банктерге 15 миллиард теңге бөлгені белгілі. Қазақстандықтардың көбі арзан автонесие арқылы көлік сатып алғысы келеді, алайда мемлекет тарапынан бөлінген қаражат бәріне жете ме? Осы сұрақтың жауабын біздің тілшілеріміз деп көрді. Автомобиль нарығы бойынша еліміздегі белгілі сарапшы Сұңқар Жұртпай қаражат жетпейді дейді. Өйткені жеңілдікпен автокредит беру бағдарламасының негізгі мақсаты халыққа көлік үлестіріп беру емес. Негізгі мақсат Қостанай мен Өскемендегі көлік шығару зауыттарын қолдау. Сұхбаттасымыз ұсынған қарапайым математикалық есеп бойынша жеке тұлғаларды несиелендіруге 15 миллиард теңге бөлінген. Арзандау көлікті алғанның өзінде орташа есеппен 2,5 миллион теңгеге бағаланатын 15 миллиардқа 6000 көлік сатып алуға болады. Сол 6000 көлікті Астана мен Алматы сияқты 2 ірі қала мен 14 облыс орталығына бөлсе, әр қалаға 375 көліктен бұйырады. Естеріңізге салсақ, қолжетімді автонесиелер Қазақстанда құрастырылған құны 5 миллион 600 мың теңгеден аспайтын машиналарға беріледі. Жеңілдік бағдарлама бойынша пайызы әдеттегіден төменірек. Номиналды мөлшерлеме 4%, тиімді жылдық мөлшерлеме 7,5%-дан аспауға тиіс. Бастапқы жарна автоқұнның 10-20%-на тең. Кредит беру мерзімі 5 жылға дейін. Негізгі мақсат жақсы. Ол осы Қазақстанда қызмет қылып атқан, зауыт ашып атқан азаматтардың бизнесін қолдау, сол арқылы сол зауыттарда қызмет жасап атқан адамдарға жұмыс тауып беру. Бұл мақсатқа жету жолы да жақсы. Тек негізінен қаржы көлемі аздау бола ма дейміз. Сол қаржының аздау болғанынан шығар, қолжетімді несиені алып үлгермегендер де бар. Барған кезде Алюр Автоға маған менеджерлер, сол жердегі жұмысшылар айтты, қаражат бітті. Екі күнде машинаның бәрін тараттық дейді. Ал мына азамат несиеге қол жеткізгендердің бірі. Ол оны қай банктен тіпті ай сайын төлейтін сомасында айтып берді. Евразийский банктан алдым, ай сайын 73 мыңнан. 73 мыңды санаған кезде 5 жылға, сонда машинаның өз бағасына шығып тұр. Именно после 20 апреля. 20 сәуірден бастап жеңілдетілген несие беріле бастады. Содан бері қазақстандық автокөліктерге деген сұраныс 2-3 есеге өсті. Ал бағдарламаның операторы Қазақстанның Даму банкінің өкілдері кейбір екінші деңгейлі банктер көлік сатып алуға жеңілдетілген несие беруді уақытша тоқтатты дейді. Қалғандары өтініш қабылдауды жалғастырып жатыр. Жалпы үкімет бөлген қаражатты үлестіріп беру екінші деңгейлі 6 банкке тапсырылған. 4 банка продолжают принимать заявки. Қазір 4 банк өтініш қабылдауды жалғастыруда. Ол Халық банкі, АТФ банк, Банк Центр Кредит және Форте банк. Сбербанк пен Еуразия банкі өтініш қабылдауды әзірге тоқтатты. Өйткені несие алатындардың саны оларда лимиттен асып кетті. Бұл уақытша құбылыс. Банктерге берілген несие бойынша алғашқы төлемдер түскеннен кейін шамамен маусым-шілде айларында өтініш қабылдау жалғасады. Жалпы қаражатты үлестіріп беруші екінші деңгейлі банктердің талабы негізінен бір-біріне құсас. Талаптар сатып алып жатқан көліктің құнына қарай өзгереді. Сондықтан несиені ала білгендер әрине өздеріне де, үкіметке де, отандық өндіріске де пайда түсіретіні сөзсіз. Ал бүгінде 1300-ден аса өтініш мақұлданды. 6 адам 20 миллион теңгенің несиесін алып үлгерді. Қайрат Әбілқасұлы, Абдулла Исаев, Айдос Меделибеков, Санжар Жаркиев, хабар Астана. Тиімді автонесие тақырыбы және оған байланысты апта ішінде болатын өзге де жаңалықтар осы сенбіде жеті күн бағдарламасында кеңінен сараланады. Жіберіп алмаңыздар. Павлодар облысындағы Майқайың алтын акционерлік қоғамының кен орнында жұмысшылардың үстіне тау жартастары құлап, бір адам мерт болды. Индустриалды даму және өндірістік қауіпсіздік комитетінің жетекшісі Марат Келдібаевтың айтуынша, апатты жағдай кәсіпорын карьерінде болған. Стационарлық бортта демалып отырған 6 жұмысшының үстіне тау опарылып құлаған. Нәтижесінде 2 жұмысшы жарақат алып ауруханаға жеткізілді. Ал 88-ші жылы бір жұмысшы оқиға орнында қаза тапты. Мамандардың болжамынша таудың опырылып қалуы толассыз жауған жаңбырдың салдарынан болған. Қазір осы жағдай бойынша арнайы комиссия құрылып, апаттың себептері анықталуда. Бүгін түскен ақпарат бойынша Майқайың жерасты кенішінде тау қыртысы еңбеккерлер демалып отырған вагонға құлаған. Оқиға салдарынан бір адам қаза тапты, жарақат алғандар ауруханаға жеткізілді. 44 бала астан уланды. Астанадағы колледждердің бірінде тамақтанған балалар сальмонеллез инфекциясын жұқтырған. Қазір олардың басым көпшілігі ауруханада жатыр. Осы оқиға бойынша қылмыстық іс қозғалды.
Бірнеше күн бұрын әлеуметтік желілердің бірінде мынадай хабарлама жарияланды. Бұны халықаралық үздіксіз білім беру колледжінде оқитын балалардың ата-аналары жазған болатын. Оқу мекемесінде өткізілген мерекелік шарадан кейін 3 пен 18 жас аралығындағы балалардың дене температурасы көтеріліп, іштері ауырған көрінеді. Екі бүлдіршін бірден инфекциялық ауруханаға жеткізілген. Келесі күні қалғандары да тура осындай халде дәрігерлердің көмегіне жүгіне бастапты. На сегодняшний день в наш стационар обратилось 67 пациентов. Бүгінгі таңда біздің ауруханаға үздіксіз білім беру колледжінде оқып жатқан 67 бала келіп түскен. Біразын сырқат ауырлығының деңгейі төмен болғандықтан біз үйлеріне қайтардық. 44 баланың анализі асқазанында сальмонеллез инфекциясы бар екендігін көрсетті. Қайғылы оқиғадан кейін тұтынушылар құқығын қорғау комитетінің қызметкерлері мекеме асханасына тексеріс жұмыстарын жүргізді. Оның нәтижесінде тамақ әзірлейтін орын таза емес деген қорытынды жасалды. Асхана қызметкерлері арнайы киім кимек түгіл тыйым салынған тағамдарды киіп үлгермеген ыдыста сатқан. Ол аздай азық-түлік еденде сақталған. Қазір колледж жабық, ғимаратта санитарлық тазалау жұмыстары жүріп жатыр. Қалалық ішкі істер департаменті бұл оқиға бойынша қылмыстық іс қозғады. Улану нақты қай тағамнан болғаны әлі анықталып жатыр. Ал колледж 18 мамыр күні ашылып, өз жұмысын әрі қарай жалғастырмақ. Дариға Ташанова, Жандос Бидабаров, Астана. Ақмола облысында 2 бірдей мемлекеттік қызметкер пара алды деген күдікпен ұсталды. Олар Көкшетаудағы бір серіктестіктен 600 мың теңге талап еткен. Аталған қылмысқа қатысы бар азаматтар Ақмола облыстық денсаулық сақтау басқармасы жетекшісінің орынбасары мен мемлекеттік сатып алу бөлімінің басшысы екені анықталып отыр. Олар параны мемлекеттік сатып алуда тендерді жеңіп алу үшін көмектесеміз деп алған. Оның көлемін келісім шартта көрсетілген соманың 10% деп келісіпті. Күдіктілер бұл әрекеттерін алдын ала ойластырып, жоспарлап жасаған. Екі жақ бір-бірімен телефон арқылы хабарласып отырыпты. Қазіргі таңда аталған дерек бойынша қылмыстық іс қозғалды. Непалдағы екінші жойқын жер сілкінісі құрбандарының саны өсті. Соңғы мәліметтерге сүйенсек, табиғи апаттан 42 Непал тұрғыны қаза тапқан. Тағы 1000-нан астам адам түрлі жарақат алған. Жер асты дүмпуінің күшті болғаны соншалық Үндістан астанасы Нью-Дели қаласында да сезілген. Мұнда зілзала салдарынан 12 адам мерт болған. Непалда енді 3-4 аптадан кейін тоқтамастан жаңбыр жауып, соның әсерінен өңірде жұқпалы дерт жайылуы мүмкін. Айта кетейік, жойқын жер сілкінісі қайталанбай тұрып, антисанитариямен күресу үшін ЮНИСЕФ ұйымы Непалға 25 миллион доллар бөлуді жоспарлаған еді. Қазіргі таңда бұл сома екі есе ұлғайды. Халықаралық ұйым көмекке зәру непалдықтарға алдағы 3 айда 63 миллион доллар бөлінетінін жеткізді. Ал таяудағы зұлмат зілзалада кейін енді ғана есін жия бастаған жергілікті тұрғындар жақындармен байланыса алмай әлек. Үйдегілермен тілде салмай отырмын, байланыс желілері бос емес. Отбасым үшін алаңдап, жанымды қоярға жер таппай отырмын. 40 жылдан бері содырлар сойқанынан көз ашпай келе жатқан Ауғанстан малшылары үкіметтен қолдау көрмей, күн көріс қамын өз беттерінше күйттеуде. Миллиондаған еш көретін бұл елде кейбір бақташылар әлемдік тоқым өндірісінде аса қажетті кашемир жүнін өндіруді қолға алған. Бірақ арнайы технология мен қыруар қаржы болмағандықтан үлкен сұранысқа ие саланың баға ашылмай әлі де ақсақтап тұр. Тақырыпты Ернат Қашқынов толықтырады. Осыдан бірнеше жыл бұрын ауған қойшылары ешкі жүнін қырқып алып, отқа тастап тамақ пісіруге жұмсайтын. Кейін уақыт өте келе олар жүнді түтіп, әбден жұмсартып, тазалап, қажетке айналдыруды үйренді. Тіпті малшылар өнімдерін мұхит асырып, АқШ, Ұлыбритания мен Еуропа елдеріне тасымалдай бастады. Сондай бақташылардың бірі Мохаммед Әмин. Қазір оның еншісінде 120 ешкі бар. Бізде бас күнкөріс көзі жоқ. Бар напақамызды тек осы қой бағудан ғана табамыз. Біз осы аша тұяқты малды жыл 12 ай жайып шығамыз. Сондықтан осы кәсіппен қалайда бір пайда табуымыз керек қой. Біз лақтыр мен кашемирді базарға шығарып сатамыз. 13 баласы бар Мухаммед әр ешкіден 250 грамм кашемир жүнін алады. Осылайша ол әр маусым сайын 1100 ақш долларын табады. Ұлттық табысы жылына 700 ақш долларына сәлі ғана сатын ел үшін бұл жаман көрсеткіш емес. Бүгінде Ауғанстанда барлығы 7 миллион ешкі бар. Мұндай санақты Дүниежүзілік банк пен АқШ-тың халықаралық даму жөніндегі агенттігі келтіреді. Бірақ 40 жылдан астам уақыт соғыс зардабын тартып келе жатқан ауған кәсіпкерлері ен байлықты әлі де лайықты түрде игере алмай келеді.
Олар қолда бар аша тұяқтының 30%-ның ғана жүнін өндіріске енгізіп отыр. Ауғанстандағы кашемир саласындағы қазіргі жағдайды есеп қалсақ, жоғары сапалы тоқыма өнімінің нарығы жоқ. Бірақ кашемирмен жеткілікті түрде айналысатын ұсақ шаруа қожалықтары жетерлік. Солардың өнімін әрі қарай сапалы өндіріс бар өнеркәсіп орындарына сатуға болады. Сондықтан ауған кашемир саласының әлеуеті зор. Алайда шетелдік мамандар Ауғанстандағы кашемир өндірісін жолға қою үшін жергілікті үкімет үлкен жұмыс атқаруы тиіс деп есептейді. Себебі жарты ғасырға жуық соғыстан көз ашпай келе жатқан елде барлық инфрақұрылым жүйесі қираған. Басқа өндіріс салалары атымен дамымай отыр. Бұдан басқа үнемі ланкестік әрекеттер мен жарылыстар болып жататын ауған жеріне шетелдік инвесторлар қаржын салуға өлердей қорқады. Ернат Қашқыны, Бекболат Тұрмаханов. Оралдағы екінші деңгейлі банктердің барлығы халыққа ипотекалық несиелер бере бастады. Батыс Қазақстан облысында осы санаттағы 15 банк болса, әрқайсының талабы 1-6% мөлшерлемесі әртүрлі. Қажетті құжаттарды жинап, өткізіп алатын несиені төлеуге қабілетті екеніңіз расталған соң, 20-50%-ға дейін бастапқы жарна төлеуіңіз керек. Несиені неғұрлым қысқа уақыт қалсаңыз, соған сәйкес пайыздық үстемеңіз де сәл төменірек болады. Ол 17-24% аралығында құбылып тұр. Ең бастысы, екінші деңгейлі банктер де бұл іске белсене араласып, бұрынғыдай теңгемен ипотекалық несие берісін жалғастырды. Тағы бір айта кететін жайт, елімізде бұрын берілген ипотекалық несиелерді қайта қаржыландыру бағдарламасы жүзеге асырыла бастады. Бұл туралы толық ақпаратты банк қызметкерлерінен алуға болады. Биыл жылдың басынан бері 3 айдың ішінде облысымызда 2 миллиард теңге көлемінде ипотекалық кредит берілген екен. Ал былтырғы жылы осы шөйде 1,5 миллиард болатын. Былтырғы жылмен салыстырғанда өсім бар. Соған қарағанда ипотекалық нарық қарқыны дамуы төмендеп кеткен жоқ деп айтуға болады. 2014-2009 жылдарда алынған ипотекалық проблемалық кредиттарға рефинансирование бағдарламасы қабылданған болатын. Сол бағдарлама бойынша мынаға айтып кеткен жылдарда алынған ипотекалық кредиттерді төмен пайызбен қайтадан рефинансирование жасауға болады, пайызын азайтуға болады. Ақы жасаматтығынан бас тартқан америкалықтардың саны күрт өсті. Жыл басынан бері елінен жырақ жүріп напақа табумен айналысып жатқан 1300 адам америкалық төлқұжатын ауыстыруға ниет білдірген. Себебі олар жыл сайын декларация толтырып, салық төлеуден мезі болған көрінеді. Айта кетейік, ақыш шетелде жүрген азаматтарының табысы белгілі бір межеден асқан соң салық төлететін әлемдегі жалғыз ел. Еліміздің оңтүстігіндегі кәсіпкерлер жасыл энергетика саласының тиімді тұстары көп екенін түсінген. Аймақта биылдың өзінде 110 мегаватт электр энергиясын өндіретін 4 жоба жүзеге асырылмақшы. Осылайша өңірдегі баламалы қуат өндіретін нысандарға инвестиция салу ұлғайып келеді. Олардың үшеуі күн және біреуі шағын су электр станциясы. Әбдез Рахманұлы жалғастырады. Арнасы Ақсу өзенінен бастау алатын каналдың бойына салынып жатқан шағын су электр станциясының құрылысы ерте көктемде басталған. Отандық инвестор өз қаржысын салған бұл жоба күзге қарай іске қосылады. Қысы жазы суы тоқтамайтын каналдағы ағыстың екпіні күшті. 60 метрлік судың құлайтын биіктігін алып отырмыз. Жердің рельефіне байланысты. Осы 60 метрден біздің есептеріміз бойынша 2,5 мегаватт біз электр энергиясын өндіруіміз керек. Есеп бойынша екі агрегат тұрады, әрқайсысы 1250 киловатттан. Каналдағы судың бағыты көлемі өзгерместен ары қарай аға береді. Экологияға еш зиян келген жоқ. Бұл компанияның баламалы қуат өндірудегі тәжірибесі жеткілікті. Бүгінге дейін күн сәулесінен қуат өндіретін екі жерде қондырғылары бар. Екеуі де сағатына 1 мегаватттан электр энергиясын өндіреді. Оған оңтүстік өңірдегі ауа райы өте қолайлы. Жылына 260 күн аспан ашық болып тұрады. Өндірілген қуат есептеліп, таратушы компанияға беріледі. Нөлеріне қарап, қай сағатты қанша істеді, электросетке қанша өтті, бәрін жазамыз. Сүткасын есептейміз. И показания береміз. Оның алғашқы тұтынушысы болғаны үшін Шымкентті ауыз суымен қамтамасыз ететін компания өткен жылы электр энергиясын біршама жеңілдікпен пайдаланыпты. Соның есебінен бізге пайдасы бір жылда 3 миллиондай пайда келтірді бізге. Оның пайданың есебінде біз өзіміздің насостарымызды жаңарттық. Қалайда өзіміздің
қажетімізге жараттық. Жыл соңына дейін Арыс қаласында 12 мегаватт, Отырар мен Сарыағаш аудандарында жалпы 95 мегаватт қуат өндіретін күн электр станциясы пайдалануға беріледі. Ал Сайрам ауданында су электр станциясы іске қосылады. 2017 жылы баламалы қуат өндіретін нысандар облыстағы электр энергиясының тапшылығын жояды деп болжанып отыр. Әбдез Рахманұлы, Нұрмахан Мұсатов, оңтүстік Қазақстаннан. Шығыс Қазақстан облысындағы Ырғызбай тарихи кешеніне жыл сайын алшақ елдерден 5000 адам келіп кетеді. Нақтырақ айтқанда, ел азаматтарымен қатар соңғы жылдары Франция, Германия, Израиль мемлекеттерінен келетін туристердің қатары артқан. Яғни, бұл отандық туризм саласының өрге қадам басып келе жатқандығын көрсетсе керек. Былтыр мемлекеттің қарамағына алынған Ырғызбай кешенін енді оңтүстіктегі Түркістан тәрізді дамыту жоспары тұралды да. 18-ші ғасырдың бел ортасында өмір сүрген Ырғызбай Досханұлы туралы қазақ тарихында көп кездеседі. Шығыстанушы ғалымдардың айтуынша, ол кісі мыңға жуық шөптің түрін жатқа танып, қандай ауруға қалай қолданылатынын білген. Сондықтан халық арасында Ырғызбай әулие атанады. Соңғы 15 жылда Ырғызбай жерленген күмісті жайлауына үлкен тарихи кешен тұрғызылды. Мешіт және дала даналары деген атаумен кітапхана салынды. Бүгінде онда тарих, медицина, техника саласын қамтитын 3000-ға жуық кітап жиналған. Тіпті 17-18 ғасырда парсы және көне Шағатай тілінде жарық көрген қисса дастандар да бар. Қиссалар бұлардың бәрі 2-3 ғасыр бұрынғы нәрселер бұлардың бәрі. Өте сирек кездесетін кітаптар бұлардың бәрі. Кешен демеушілердің қаражатына тұрғызылды. Өткен жылы кесене мемлекеттің қарамағына алынды. Қазір маңына түрлі ағаштар егіліп, көгілдандыру жұмыстары жүргізілуде. Мына кесененің өзі былтыр жөнделіп, кесененің өз басы мемлекеттік қарауына өткіздік біз. Негесеңіз ол енді ол арғартай үлкен ұрпаққа қалатын нәрсе. Арғартай дамытып, енді келген адамдарға жағдай тудыру біздікі міндетіміз. Жалпы аумағы жарты гектарды алып жатқан кешенде мұражай да бар. Жәдігерлердің басым бөлігі кешен директоры Болат Тағабай өз жинаған, көбісі көне заманда қолданыста болған дүниелер. Бұл мұражайда бүгінде дүниенің төрт бұрышынан жиналған 3000-ға жуық жәдігер бар. Алдағы уақытта кешенді кеңейту жоспарланып отыр. Тарихи орындарды инфраструктурасына дамуына Нұрлы жол бағдарламасы да көмектеседі. Өйткені біз осы бағдарлама бойынша жол салу бойынша, мысалы, Ырғызбайға 20 километр жол салу бойынша бізде проектіміз бар. Соның бәрі кішкене-кішкене қадам болса да осы туризмге әсерін тигізеді. Өткен жылы облысқа алыс жақыннан 400 мыңнан астам турист келген. Нәтижесінде 3,7 миллиард теңге пайда түскен. Сондықтан атқарушы билік жеке серіктестіктермен бірігіп тарихи мәдени кешендерде туристік бағытты одан ары дамыта түспек. Олжас Керейхан, Дмитрий Пахтин, Шығыс Қазақстан. Бүгін Қазақстан ұлттық құрамасы Буркина-Фасо футболшыларымен жолдастық кездесу өткізді. Алматының орталық стадионында алаңға шыққан қарсыластар гол соғудың ретін таппады. Ресейлік Юрий Красножаннан тәлім алатын қазақстандық футболшылар алғашқы таймда бірнеше мүмкіндікті мүлт жіберді. Алматыға қосалқы құраммен келген Буркина-Фасо қарымта шабуылмен жауап қатуға тырысты. Алайда қазақстандық қақпашы Покатилов аса көп терлемеді. Африка құрлығының командасы FIFA рейтингісінде 66-шы орында тұр. Ал Қазақстан мамыр айындағы көрсеткіш бойынша 134-шы орынға жайғасты. Рейтинг мәселесі бүгінгі ойынға әсер еткен жоқ, себебі белгілі, қонақтар Қазақстанға мықтыларды әкелмеді. Әлемнің 66-шы құрамасымен тең түскен жерлестеріміз енді FIFA рейтингісіндегі жағдайын жақсартары сөзсіз. Бүгінге осы. Амандықта, саулықта, жүздескенше.